құрметті оқушылар ал енді келесі кезекте төртте үшінші сабақтың а тобына қатысты бірнеше есептерді мысал ретінде қарастыратын боламыз ең алдымен сегіз жүз жиырма үшінші жаттығудан бастайық бұл жерде есептің берілгені мынандай қашықтықты анықтау тәсілімен теңдеуді шешуіміз қажет тақырып түсіндіру барысында айтып кеткен болатынбыз қалай қашықтықты анықтау тәсілімен теңдеуді шешу қажет екен енді тағы да бір мысал қарастырайық мысал үшін бірінші есеп модуль ішінде а тең болады сегізге біз бұл жерде мысалы қандай да бір екі нүктенің өзара қашықтығын табатын болсақ мысалы үшін біз а минус b нүктесінің координаталық түзуде бір бірінен қашықтығын табу арқылы есепті бірінші тәсілмен шығара алатын едік демек бұл жерде а деп отырған санның орнына аны қоямыз ал б ның орнына нөлді қойып жазып көрейік яғни нөль нүктесінен қандай қашықтықта орналасқанын табайық яғни координата басынан демек а минус нөл а ның өзі шығады негізінен бірақ сіздерге түсінікті болу үшін осылай жазып тұрмын тең болады сегізге демек а нүктесі нольден қанша қашықтықта орналасқан мына жерде бізде тең деп сегіз деп белгілегенбіз демек сегіз бірлік кесінді қашықтықта орналасатын а нүктесінен нүктелерді табуымыз қажет демек координата басынан сегіз бірлік қашықтықта орналасатын біз нүктелерді табуымыз қажет ол үшін ең алдымен біз координаталық түзу сызып алайық мінекей координата түзуін сызып алдық бұл жерде мінекей нөл дегеніміз координата басы осы координата басынан сегіз бірлік қашықтықта жаққан нүктелерді табуымыз қажет ол әрине сегіз бірлік қашықтықта координата басынан егер солға қарай қарайтын болсақ минус сегіз жатыр мінекей минус бір минус екі минус үш и минус сегізге санаймыз мына жерде демек мына арақашықтық бізде сегіз бірлікке тең демек біздегі бастапқы теңдеудің бірінші жауабы координата басынан сегіз бірліктей қашықтықта жаққан нүктелердің бірі ол -8-ге тең. Ал екінші түрінде -8 бірлік қашықтықта жатқан. Ол плюс +8. Бұл жердегі 8 бірлік қашықтықта жатыр. Сол себепті бізде теңдеудің екінші жауабы болады, екінші жауабы бізде +8-ге тең. Демек, бұл жердегі теңдеудің минус және плюс +8. Модулдың ішіне басап қағанның орнына -8-ді қойсақ та 8 шығады, +8-ді қойсақ та 8 шығады. Бұл қашықтықты анықтау тәсілімен болатын. Ал енді келесі бұл сегіз жүз жиырма жаттығу бұл жерде есептің берілгенін теңдеуді шешуіміз қажет модуль ішінде x қосылған үш тең болады беске бұл жерде ең алдымен үшті модуль ішінде тұрмаған себепті таңбасын қарама қарсы таңбаға өзгертіп теңдіктің екінші жағына өткізе аламыз ешқандай да қиындықсыз қарапайым теңдеудегі сияқты демек модуль ішінде x тең болады бес азайтылған үшке сонда азайтуды орындайтын болсақ модуль ішінде x тең болады екіге ал енді тақырыпты түсіндіру барысында айтқан болатынбыз модуль ішінде X қандай да бір санға тең болатын болса егер нөльден өзге егер бұл жерде модуль ішінде x тең минус санға болатын болса есептің шешімі болмайды өйткені модульдің ішіндегі сан ешқашан минус санмен шықпайды ал егер модуль ішінде x тең минус екіге болғанда біз шешімі жоқ деп қалдыратын едік қандай да бір нөлден өзге оң санға тең болатын болса онда біз екі жағдайды қарастырамыз ол жерде бізде бірінші жағдай былай болатын егер біздегі иксымыз үлкен немесе тең нөлден болса деп бірінші жағдайды қарастырамыз ол кезде біздегі өрнекті оң таңбамен ашамыз яғни икстің алдына оң таңба қойып ашамыз сонда X тең болады екіге таңбасы өзгертілмей ашты ал енді екінші жағдайда егер X кіші нөлге болса деп екінші жағдайды қарастырамыз өйткені модульдің ішіндегі сан нөлден үлкен болуы мүмкін немесе нөлден кіші болуы мүмкін немесе нөлге тең болуы мүмкін екінші жағдайда біз нөлден кіші деп қарастырамыз егер x нөлден кіші болса біз модуль ішіндегі өрнекті минус таңбамен ашамыз яғни қарама қарсы таңбаға өзгертеміз демек минус X тең болады екіге енді бұл жерде теңдіктің екі жағына минус бірге бөліп жіберетін болсақ онда таңбалар ауысады сонда x тең минус екіге деген жауап шығады мінекей екі жағдайды қарастырдық бірінші X үлкен немесе тең нөлге екінші жағдай x кіші нөлден деп қарастырдық сол кезде бізде теңдеудің шешімі екі және минус екі деген сандар шықты сіздер де тура осылай екі жағдайды қарастырып қалған теңдеулерді шығарыңыздар ал енді ең соңғы мысалымыз сегіз жүз жиырма бұл жерде де теңдеуді шешуіміз қажет модуль ішінде қандай да бір өрнек біздің жағдайда x қосылған үш тең нөлге болып тұратын болса онда 0 плюс минус таңбамен жазылмайды сол себепті бұл, бұл өрнекті бірден модульді тастап жазуға болады өйткені бұл жерде икстің бір ғана шешімі бар икстң орнына бір ғана санды қойған кезде бұл жерде нөл болуы мүмкін демек бірден модульді ашып жазатын болсақ қарапайым теңдеу болды ал енді үштің қамбасын өзгертіп теңдездің екінші жағына жіберетін болсақ сонда икс тең минус үшке болады ал енді модуль ішіндегі өрнекке минус үшті қоятын болсақ минус үш плюс үш нөлге айналады демек бұл теңдеуде икс тек қана минус үшке тең болған кезде ғана теңдеудің шешімі болады жауабымыз минус үшке тең екен егер де модуль ішінде қандай да өрнек нөлге тең деп жазылатын болса онда бұл өрнекті тек қана оң таңбамен ашсаңыздар жеткілікті ал егер мына жерде нөлден өзге сан болатын болса онда екі жағдайды қарастыратын едік тура жоғарыдағы мысал сияқты мұнда сан тұрғанға байланысты есептерді келесі видео сабақтарынан көрулеріңізге болады қазірге осы мысалдар негізінде қалған есептерді толықтырып шығарыңыздар